бар мемлекет басшысы маңғыстау облысының әкімі нұрлан ноғаевты қабылдады таймақ басшысы президентке бұл жет айда құны бес бүтін оннан 3 миллиард теңге болатын алты инвестициялық жоба іске қосылған айтты жалпы қаңтар шілде айларында өңірдің негізгі капиталына бағытталған инвестиция көлемі 523 миллиард теңгені құрады Кезесі соңында мемлекет басшысы қасым жомарт тоқаев облыс әкіміне маңғыстау өңірі энергетикалық жүйесінің үздіксіз жұмыс істеуін қамтамасыз етуді және өңірдің әлеуметтік экономикалық дамуының кешенді жоспары аясындағы міндеттерді іске асыруды тапсырды ақтау қаласындағы кәріз жүйелерін сумен қамту жүйелерін және электр желілерінің жөндеу жөніндегі толық ақпарат президентке ұсынылды бұл істер толығымен аяқталғанда халықтың тұрақты коммуналдық қызметтерді қолдану сапасы артады